бесінші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында теңге ілу мен күрес түрлеріне ел намысын қорғайтын спортшылардың есімі белгілі болды. Балуандар 16 салмақ дәрежесінде боз кілемде кім мықтыны анықтайды. Ұлттық құрама өкілдерінің айтуынша, спортшылардың жартысынан көбі бас жүлдеге ие болуы мүмкін. Теңге ілу шеберлері де осал емес. Толығырақ әріптесім Асылбек Даниярдың материалында. Теңгелуден іріктеу аяқталды. Әр стильден 3 үздік спортшы таңдалды. 6 теңгелуші бақсынаған жарыстың қорытындысына сәйкес дүбірлі додада батыс қазақстандық Бекнұр Серіков 5 белес, Түркістан облысы атынан қатысқан Бақыт Төлтай 7 құт, Рахат Қамбаров қос құлаш стилінен жүлдеге таласады. Ал теңгелу бойынша жарыстар 11-13 қыркүйек аралығында этноауыл аумағында өтеді. Ауылда атқа мініп өскенбіз, көкпар шапқанбыз, одан кейін өзіме ыңғайлысы болған екен осы теңгелуді таңдадым. Көшпенділердің ойынына біраз уақыт болды өзіміз күтіп жүргенімізге. Құдай қаласа көшпенділер ойында өзіміздің Қазақстанымыздың намысын қорғап бірінші орын алуға тырысамыз. Ал Ақмола облысында күрес түрлерінен 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына іріктеу өтті. Енді 100-ден жүйрік шыққан 43 спортшы түркі әлемі көз тіккен дүбірлі додада ел намысын қорғайды. Балуандар қазақ күресі, кураш, алыш, аба, татардың белбеулі күресінен бақ сынаспақ. Қазір дайындық қызу жаттығу Щучинск қаласында орналасқан спорт базасында өтіп жатыр. Екі апта бұрын басталған оқу жаттығу жиыны ертең аяқталады. Жалпы жыл басынан бері осы бір біздің 5-ші оқу жаттығу жиынымыз. Бұл оқу жаттығу жиынында арнайы дене дайындықтарын жетілдіріп жатырмыз. Техника тактикаларына жұмыс жасадық. Енді келесі ақырғы оқу жаттығу жиыны көшпенділер ойынының алдында. Бұл Астана қаласында өтеді. Барлығы тыңғылықты, жарақатсыз спортшыларымыз. Көшпенділер ойындары Астанада 8-ші қыркүйек пен 13-ші қыркүйек аралығында өтеді. Жылдың ең маңызды әрі ауқымды әлемдік спорттық шарасында 89 елден 2000-нен астам спортшы қатыспақ. Бағдарламаға спорттың 21 түрі кірсе, оның 12-сі ұлттық спортымыз. Асылбек Даниярұлы Наурызбаева, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.